Саламатсыңарбы балалар. Бул жерде мен 235-чи эсепти түшүндүрүп өтөмүн сиздерге. Жылдызчанын ордуна тийиштүү цифрларды коюп, 3-кө эселик сандардын эң кичисин жазыңдар дейт. Энди карайбыз. 3-кө эселик эң киши сан болуу үчүн биринчи асын көрсөтөйүн. Бул жерде 5 и бизде не тур? Жылдызча, 9 жана так да бир жылдызча тур, э? Энди бул 3-кө эселик болуу үчүн биз мына цифрларды кошуубуз керек го. 1 Кейіне жұлдызшаның орнына бір санды қойып, оған 9-ды қосамыз. Сол кезде ол сан 3-ке бөліну керек. Енді мына 5 пен 9-ны белгілі сандарды қосып алайық. Ол бізде қанша шығады? 14 шығады. Ал 14 3-ке бөлінбейді. Енді 14-тен кейін бізде тағы қанша санды қоссақ 3-ке бөлінеді. Әрине біз нешені қосамыз? Қосамыз 1-ді қоссақ, иә? Сонда бізде қанша шығады? 15 шығады ғой. Ал 15 3-ке бөлінеді. Яғни бізге мына жерге мына 2 жұлдызшаның орнына 1 деген сан жетіспейді екен. Бірақ ол 1-ді біз не істейміз? 2 сан ретінде жазу үшін біреуін 0 қып жазамыз. Яғни мен бұлай жаза салады екем. Тең қараңдар. Ең кішісін жазыңдар дейді. Бізде бұлай жазуға болады. 5 жұлдызшаның орнына жеткіліксіз жаңағы 1-ді жазамын. 9 ал мына жерде жұлдызшаның орнына мен ештеңе жазбаймын. Ол бірақ 0 деп жазылу керек. Осылай жазуыма болады. Немесе керісінше 5 мына жұлдызшаның орнына мен не деп жазамын? 0-ді жазамын. 9 ал мына жұлдызшаның орнына мен 1-ді жазуыма болады. Енді осы шыққан сандардың кішісі қайсы? Әрине 5091. Сонда бізде жұлдызшаның орнына қандай сандарды қояды екенбіз? 0 мен біз 1-ді қояды екенбіз. Сонда міне мына сан жазылу керек екенімізде. Келесі B-сын қарастырамыз. B-сында да дәл солай. Жұлдызша 7 1 тағы да жұлдызша. Мына 7 мен 1-ді қоссам 8 шығады. Ал 8 3-ке бөлінбейді. 8-ден кейін бізде тағы да 1 қосуымыз керек қой. Сонда 9 болады, иә? Сонда мен жұлдызшаның орнына мен нені қосуым керек? 1-ді жазуым керек. Ал 1-ді мен бірінші жазсам 1-ді бірінші жазсам ол 1 и мынаға 0 жазуға тура келеді. Енді қараңдар, бұл жерде 1710 деген сан шығып келеді. Ал керісінше жазсам ше? Яғни мынаған 0-ді, мынаған 1-ді жазсам, онда менде бұл жерде 3 таңбалы сан шығып қалады екен. Сондықтан жұлдызшаның орнында сан тұру керек болғандықтан мен ол жерге 1-ді жазамын, мына жерге 0-ді жазамын. Сонда бізде 1710 деген сан шығады екен. Бұның цифрларын қоссаңдар, енді қараңдаршы, 1-ге 7-ні қосам 8, 8-ге 1-ді қосам 9, 9-ға 0-ді қосам, ол бәрібір 9. 9 3-ке бөлінеді. Сондықтан жұлдызшаның орнына мен осылай қояды екен. Бұл бізде біріншісі болатын, иә? Келесі екіншісін қараймыз. Жұлдызшаның орнына тиісті цифрларды қойып, 9-ға еселік сандарды жазыңдар дейді. 2 жұлдызша, 7, 6 тағы да жұлдызша. 9-ға еселік болу үшін тағы да осы цифрларды біз не істейміз? Бір-біріне қосамыз ғой. 2-ге 7-ні қосам 9, 9-ға 6-ны қосам 15. Мына жерде бізде 15 шығып тұр. Ал 15 ол бізде 9-ға бөлінбейді. Сондықтан 15-ке мен тағы да қандай санды қосуым керек? 3-ті қосуым керек. Сонда бұл 18 болады, иә? Сонда мына 3 деген санды мен қалай жазуыма болады? Бір жағына 2 деп жазсам болады, бір жағына 1 деп жазсам, мен басқа жаққа жазып отыр едім ғой. Бір жағына 2, бір жағына 1 деп жазсам болады. Өйткені мына екеуін қоссам неше шығады? 3. Немесе керісінше жазуыма болады, иә? Мынаған 1-ді, мынаған 2-ні жазуыма болады. Бізге кішісін жазыңдар деп тұр. Немесе былай жазуға болады. 3 деген санымыз ол бізде ол 0 мен 3-тің қосындысы ғой. Сондықтан мен былай жазуыма болады. Мына жерге 0-ді, мына жерге 3-ті жазуыма болады. Тағы да жоғарысына шықсын. Мында 0-ді, 3-ті жазуыма болады. Сонда бізде тең мынандай сан шығады екен. Тең 2, 0, 7, 6, 3 десем. Міне 20763 деген сан шығады екен. 20763 деген сан шықты. Келесісін қараймыз, біз дәл солай жасаймын. Жұлдызша 4, 7, жұлдызша 3. Бұл жерде де мына цифрларды қосам 4-ке 7-ні қосам және оған 3-ті қосам, сонда бізде тең 14 шықты. Ал 14 9-ға бөлінбейді. 14-ке біз тағы да нешені қосуымыз керек? Біз 4-ті қосуымыз керек. Сонда 18 деген сан шығады. 18 ол 0-ге, ой 9-ға бөлінеді. Сонда біз мына 4 деген цифрды мына 2 жұлдызшаның орнына бөліп-бөліп жазып қоюымыз керек. Сондықтан 4 деген санды мен 1 мен 3-тің қосындысы түрінде жазсам болады ғой. 1-ді аламын да, мен мына жерге жазамын, 4-ті аламын, мында жазамын. Сонда бізде 14 7 4 3, яғни 14743 деген сан ретінде жазуыма болады екен.